қадірменді көрермен, назарларыңызда жаңалықтар. Студияда мен Жамбыл Зейнолла. Коронавирус балаларға да қауіп төндіре бастады. Өткен айда еліміз бойынша 27 бала ковид жұқтырған. Ғалымдар дельта штамының тез жұғатын айтып дабыл қағып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, үндеш штамы еліміздің барлық өңіріне тарау ықтимал. Мамандар үнді штамының жасталғамайтынын айтады. Ковидтің өзге мутацияларына қарағанда жылдам таралады. Балалар арасында дельта штамын жұқтыру 5 есеге жиілеген. Яғни вирус жасарда, бірақ балаларда инфекцияның қаншалықты агрессивті жүретіні әзірге белгісіз. Ал бұл ауруды ересектер арасында әлі вакцина егілмеген адамдар жұқтыруға бейім. Үнді штамының ықтималдылық таралуы барлық өңірлерде бар екендігін көрсете аламыз. Ең бірінші таралу жылдамдығы өте жоғары, 60% жағдайда тез таралынатын болып отыр. Сонымен қатар жасырын немесе инкубациялық периоды өте қысқа. Дельта штамы балалар мен жүкті әйелдер арасында ауыр өтуі мүмкін. Сондықтан алғашқы белгілері байқала сала дәрігерге жүгінген жөн. Бұл індет ұсақ тамырларды зақымдап тромбтардың пайда болуына әкеледі. Іш ауырып тәбеттің төмендеуі, қысу және жүректің айнуы бұл үнді штамының басты белгілері. Әсіресе жүрек қан тамырлары, тыныс алу жүйесінің созылмалы аурулары бар адамдар сақ болу керек. Бұл мутацияның балаларға да тез жұғатыны анықталып отыр. Жалпы вирус жасарып барады. Сондықтан жеткіншектерге сақ болу керек. Ол үшін ересектер вакцина егіліп, иммунитет қалыптастыруға жет. Дәрігерлердің айтуынша, вакцина алған адамдардың саны артқан сайын вирус мутациясының таралуы да бәсеңдейді. Сондықтан індеттің алдын алу үшін ұжымдық иммунитет қалыптастыруға жет. Сонда ғана қауіп сейілмек. Бүгінге дейін әлемде вакцина алған адамдар арасында өлім-жітім тіркелген жоқ. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегі бойынша дельта штамы осы күнге дейін әлемнің 96 елінде тараған. Айнұр Қуатқызы, Хабар 24. Алматыда коронавирустың 4-ші толқыны басталып кетті. Бұл туралы бүгін қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігері Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Оның айтуынша, соңғы 2 аптада ковидті жұқтырғандардың саны 2,1 есеге артқан. Бекшин вакцина салдырып, маска тағып және әлеуметтік қашықтықты сақтаудың маңызды екенін тағы да ескертті. Қалада соңғы тәулікте 305 адам коронавирус жұқтырған, ал қаңтардан бергі статистика 56 мыңнан асады. Сенбі, жексенбі күндер Алматыдағы базарлар мен ойын-сауық орталықтары жұмыс істемейтін болды. 4-ші толқын басталуда. Оның басты себебі қазір осы британ штамына тағы британ вариантына коронавирустың тағы үндістан дельта варианты қосылып жатыр. Қазір таңда мысалы бізде қала бойынша 85 сынамасында дельта варианты анықталды. Жалпы бұл 70 барлық коронавирустың варианттарының 78% құрайды. Қазақстанның ұлттық құрамасы олимпиада ойындарын аттанады. Кешенді сында ел намысын қорғайтын саңлақтары президентпен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев әрбіріне тілеулес екенін жеткізіп, спортшыларға көк туды табыстады. Сонымен мемлекеттік байрақты олимпиаданың ашылу салтанатында кімдер ұстап шығады, Қорған Қонысбайұлы айтсын. Жақында Токиода 32-ші жазғы олимпиада ойындары басталады. Бұл аламанға еліміздің ең үздік спортшылар аттанып барады. Әлемнің басты бәсекесінде ел намысын қорғайтында осы оғландар. Ұлы даланың ұландары күн шығыс еліне халқымыздың зор сенімін арқалап бара жатыр. Біздің спортшыларымыз байрақты бәсекеден жүлдесіз оралған емес. Олимпиада төрінде көк туымыз желбірегенде әрбір азаматымыздың жүрегін мақтаныш кернейді. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстаннан олимпиаданың 16 жеңімпазы, 56 жүлдегері шықты. Олардың есімдері еліміздің және әлемнің спорт тарихында алтын әріппен жазылған. Енді әйгілі спортшыларымыздың ізін басатын, жолын жалғастыратын сіздер. Олимпиадаға қатысу оңай емес. Көп ішінен іріктеліп, мықтылығымен дара шыққандар енді Токиода әнұранымызды шырқату үшін осы кезге дейін тынбай кер төкті. Спортшыларымыз бабында енді бағы жанса игі. Спортшыларымыз алаңсыз жаттығып, әрбір жарысқа сақадай сай болу үшін қажетті жағдай жасалды. Егемендік жылдарында
елімізде 100-ден астам ірі спорт кешені бой көтерді. Оның 16-сы халықаралық деңгейдегі нысандар мемлекетіміз спортшы жастарымызға әрдайым қолдау көрсетеді. Елімізде қазір бұқаралық спортқа да ерекше көңіл бөлінде. Өңірлерде, ауыл аймақтарда түрлі спорт алаңдары салынып, үйірмелер ашылуда. Ауылда спортпен айналысатын балалар көбейіп жатыр. Сол жастардың ішінен болашақ чемпиондар өсіп шығары сөзсіз. Олар сіздерге қарап бой түзейді. Бәріңіз осы жауапкершілікті сезініп, ел намысын абыроймен қорғайды деп сенеміз. Қасым Жомарт Тоқаев аса күрделі кезеңде Токиода жағылатын олимпиада алауы бүкіл адамзат үшін жаһандық індетпен күрестің символы болатынын айтты. Президент әлемнің түгелге жуық елінде ұзаққа созылған локдаунның қалыпты тыныс-тіршілікке ауыр соққы жасағанына тоқталды. Каждому из вас пришлось проявить настоящий чемпионский характер. Сіздер халықаралық деңгейдегі өздеріңіздің көш башылық орындарыңызды нығайту үшін нағыз чемпионға тән мінез көрсетіп, олимпиада лицензиясын иелендіңіздер. Осындай қиын қыстау жағдайда сіздер спорттың өзін-өзі шектейтін қатаң режимін сақтап, өзгелерге үлгі көрсеттіңіздер. Құрама команданың негізгі бөлігі кездесуге Алматы облысындағы Ақбұлақ олимпиадалық орталығынан келе көпір арқылы қатысты. Ол жақта қазір спортшылар Токиоға аттанар алдындағы соңғы жаттығу жиындарын өткізіп жатыр. Президент олимпиаданы жіті бақылап отыратынын, әрі спортшыларымызға тілеулес болатынын жеткізді. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына олимпиада тұғырына көтерілу сіздердің ғана жетістіктеріңіз емес, бүкіл ұлтымыздың абыройы. Олимпиада шыңы мыңдаған жасты спортпен шұғылдануға, салауатты өмір салтын ұстануға және көздеген мақсаттарына жетуге шабыттандырады. Дәл осы спортшыларға қарап, балалар мен жасөспірімдер бой түзейді. Осылардай болуға ұмтылады. Сондықтан елде бұқаралық спортқа баса көңіл бөлу маңызды. Мұны президент айтқан, бүгін тағы атады. Үкімет пен әкімдер дәл осы бұқаралық спортты дамытуға ден қоюы тиіс деді. Именно на этой базе мы улучшим здоровье нации. Бұқаралық спортты дамыту арқылы біз ұлтымыздың денсаулығын жақсартамыз. Және бүкіл еліміз мақтан тұтатын олимпиада жеңімпаздарының, спорт жұлдыздарының жаңа буынын тәрбиелеп шығарамыз. Мұндай саясат спорт секциялары мен аулалық клубтардың дамуына тың серпін береді. Сондай-ақ, балалар жаттықтырушыларын ынталандыруға ықпал етіп, дарынды атлеттердің жаңа шоғырын айқындауға септігін тегізеді. Қасым Жомарт Тоқаев спортшыларымыздың Токиода рекордтық нәтижелер көрсететініне, еліміздің әлемдегі жетекші спорт державаларының арасындағы беделін нығайтатынына сенім білдірді. Сөйтіп көбіне назардан, камералардан тыс қалатын жаттықтырушылардың еңбегі ерендеді. Осыдан соң Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің туын алғаш рет 2-1 спортшыға табыстады. Көк байрағымызды жеңіл атлетикадан олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова мен бокстан әлем чемпионатының күміс жүлдегері Қамшыбек Қонқабаев қолын алды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын олимпиада құрамасына салтанатты түрде табыстау рәсімі басталады. Асан мәртебелі Қасым Жомарт Кемелұлы, көк байрағымыз, азаттығымыздың айнасы, елдігіміздің нышаны. Оны өз қолыңыздан алу мен үшін зор мәртебе, үлкен жауапкершілік. Біз тәуелсіз Қазақстанның спорт мектебінде қалыптасып шыңдалдық. Енді егемен еліміздің мерейін үстем ету үшін ең маңызды әлемдік сайысқа аттанып барамыз. Көк байрақпен бірге сіз бізге халқымыздың ізгі тілегі мен аяулы аманатын тапсырып тұрсыз. Мұны біз жақсы түсінеміз, жан жүрегімізден сезінеміз. Сол үшін көк туымызды тұғырынан түсірмей, олимпиада көгіне сан мәрте көтереміз деп сенемін. Дүбірлі додада олжа салып, үкілеген үміттеріңізді ақтауға тырысамыз. Намысты қолдан бермейміз. Дүбірлі додада отанымыздың абыройын асқақтату үшін бар күш жігерімізді жұмсауға уәде етеміз. Қазақтың көк байрағы олимпиадаға желбіреп барып, желкілдеп қайтады. Жеңісті күндерде жолығуды жазсын.
Олимпиада алдында спортшылар әдеттегідей ант берді. Допингке қарсы ережені қатаң ұстанамыз. Бапкерлердің талаптарын орындап, спорттың қағидаларын сақтаймыз деді. Енді сенім үдесінен шығып, ұландарымыз ұлы даланың абыройын әлем алдында тағы бір мәрте асқақтатса деген тілек бар. Көк байрағымыз Токиода желбірейтін күн туғай, бір емес, бірнеше рет. Қорған Қонысбайұлы, Ернар Нысанбай, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев елорданың жасыл белдеуін аралады. Төңіректі түлету жұмыстармен танысып, ғалымдармен пікірлесті. Кейінгі 20 жылда флора мен фаунаның табиғатқа қаншалықты әсер еткенін көзбен көрді. Мамандар жайқалған жасыл желек арқаның аңызақ желін айтарлықтай қалқан болғанын айтады. Климат жақсарып, боранды күндерді азайған. Бастысы бас қаланың орманы Бурабай табиғи курорттық аймағына жақындап қалды. Арадағы 20 мың гектар алқап қалдағы 2 жылда жаңа көшеттер егіледі. Олан ғайыр атырап дегеннен көрі қазір Астананың айналасын ұшық иірі жоқ орман алқабы деп сипаттаған әлде қайда жарасымды. 1997 жылдан бастап қайыратын болсақ, 90 мың гектар жерге 146 миллионнан астам ағаш егілген. Бұрын соңда Қазақстан аумағында дәл осындай көлемде қолдан орман өсірілген емес. Жасыл желек Астанамен бірге жасап келеді. Елбасы өзінің төл жобасын алғашқы күннен бастап бақылауына алған. Әр келген сайын орман өсіріп, оны баптап күтіп жүрген еңбеккерлермен емен жарқын әңгімелеседі. Ғалымдармен пікірлеседі. Далалы аймақта орман өсіру бойынша айтарлықтай тәжірибе жинадық. Қолданылатын ғылыми тәсілдер есебінен жерсіну көрсеткіші 20%-дан 80%-ға дейін өсті. Орман түгілі бір тал ексеңде тамыр жаймайды деп, сол кезде тап басып айтпақ болғандардың дегені болмады. Бұл күмәннің де жөні бар. Себебі ылғалас, тұзы мол тақыр далада ағаш егудің әубаста қиындығы көбеді. Біз механика түрінде салдық. Негізі анау трактордың артынан көшет солу машинкасы. Соған отырып, енді тездету жұмыстар қолмен отырып, екі адам отырады да жаңа көшеттер салып отырады. Ол кезде тек қана жаңағы жапырақты ағаштар салынды. Қылқан жапырақтар, тұқымдастар ағаштарын арасына салынды, оның пайызы өте төмен. Рас, қазір технология өзгерді, тәжірибе де көбейді. Әубаста жиде, үйеңкі, қарағаш, қарақат көп өсірілсе, қазір қылқан жапырақтыларға кезек келген. Айтпақшы, қылған жапырақты ағаштар 150 жылға дейін өмір сүреді. Сосын олар адам ағзасына өте пайдалы. Ағаштың басқа түрлеріне қарағанда қылған жапырақтылар шаң тозаңда 20-30 есе көп тазартады. Соңғы жылдары жасыл аймақ үлкен орман болды. Бәріміз көріп шықтық қазір. Алғашқы отырғызған ағаштардың биігі 20 метрден өсіп орман болды. Оның ішінде елдердің демалатын жері болды. Атпенен жүретін, велосипедпен жүретін. Одан бері жеміс жидек жинайтын болды. Оның үстінде мінекей жануарлар көбейіп жатыр. Климат жыл санап жақсарып келе жатыр. Қазір мына орманның арқасында жел де азайды, суықты аязға да шыдайды. Экологияны жөндеуге өте үлкен пайдасы бар. Қазір көріп отырмыз, елік, суыр, түлкі, қарсақ барлығы осы жерде бар. Қырға ауылда ұшырып жатырмыз жыл сайын. Осы игі істің бәрін жасап жатқан орманшыларға, азаматтарға мен бүгін үлкен өзімнің ризашылығымды білдіргім келеді. Атап өтіп отыру керек орманшыларды. Енді қазіргі алдымызда тұрған мақсат осы орманда ұлттық парк жасап сақтау керек. Жасыл желектің жайқалып тұрғаны ғылымның жемісі. Әуелде тәжірибенің аздығынан болар, еккен ағаштың шығымдылығы нашар болған. 1 гектар жерге 2,5 мың түп көшет отырғызылса, соның 25%-ы ғана жерсініп кететін. Қазір бұл көрсеткіш 70%. Біз тұқымды осы жергілікті жерден жинап алып, арнайы ереже бар. Мысалы, оңтүстік жақтың ағаштары бұл жерге келмейді, өспейді. Сондықтан да мысалы, бізге жарайтын ағаштарына солтүстік Қазақстан облысынан ағаштарын әкеп отырғызуға болады, көшеттерін. Сосын шығыс Қазақстанның құмды емес, топырақты жерлері бар, таулы жерлер емес. Павлодар жақтардан жағы питомниктерінен отырғызамыз ол жағы біздің климатқа келетін ағаштар. 90-шы жылдардың соңында 1000 гектардан басталған жұмыс қазір 5000 гектарға жетті. Жыл сайын Нұрсұлтан қаласының жасыл белдеуіне 8 миллион түп ағаш егіледі. У нас в стране вообще отсутствовал опыт создания такого леса, такой лесостепной сухой зоны. Несмотря на это, мы проявили настойчивость, знания, поэтому дальше надо привлекать ученых, изучать, что в других странах делается. Сейчас международная кооперация хорошо идет. Китайские ученые помогают в засухоустойчивой зоне, венгерские госкомпании помогают. Они помогают, они восхищаются, как мы смогли это сделать.
Орман өсіру оңай емес. Ұзақ әрі машақаты көп жұмыс мына зертханадан басталады. Жиналған тексерілген тұқым питомниктерге себіліп, 2 жыл бойы өсіріледі. Одан соң көшеттер орманға отырғызылады. Бұл жерде де 5 жыл күтім керек. Здесь у нас яблони есть первого качества. Міне, сібір алмағаша. Былтырдан қалған тұқым болса да сапасы бойынша бірінші деңгейге жатады. Бұлардың бәрі өзімізде жиналып, зертханалық талдаулардан өтеді. Ал мына жерде қырғауыл өсіріледі. Бұл да жасыл белдеу жобасының аясындағы үлкен істің бірі. Былтыр құрылысы басталып, биыл пайдалануға берілген инкубациялық мекеннің жыл сайын 2000 қырғауылды орманға жіберу мүмкіндігі бар. Біз үш айғайдың ұстап отқан мақсатымыз сол. Балапан сияқты жібере салмай, үш айғайдың осында істеп отсақ, айналасындағы жас орманға уже адаптация болады, бейінделеді. Туғаннан баса осында болды, погодный условияға осында бейінделеді. Жасыл желекке әр келген сайын елбасы қырғауыл ұшырады. Бұл жолда сол дәстүрден айнымады. Орманның өзінде өсіп шыққан құстар енді орманның өзін зиянкестерден қорғайтын болады. Еще я хочу сказать, новый парк я предложил, тоже говорили, что там надо застроивать домами, а сейчас ботанический сад всех восхищает и стал местом отдыха всех астанчан, всех казахстанцев. Вся эта работа поддержкой пользуется всего населения нашей столицы. Теперь наша задача бережно относиться к этому большим трудом созданному объекту, как лес. Нам надо беречь свою природу. Орман бар жерге аң мен құсы үйірі. Қазір бұл аймақтың флорасы да, фаунасы да дамып жатыр. Қалдың ағаштың арасын кезіп жүрген түлкі мен қоянды, марал мен елікті тіпті бұғыны да кезіктіруіңіз әбден мүмкін. Көкшенің қалың орманынан жануарлар біртіндеп келе бастады дейді мамандары. Ақмола облысы мен елорданың жасыл белдеуін қосу мақсатында 20 мың гектардан астам жерде ғылыми жұмыстарды бастадық. Облыс бюджетінен қаржы бөлдік. Ғылыми жұмыстарды аяқтаған соң көшет отырғыза бастаймыз. 2023 жылы арадағы екі аймақтың орманы қосылып кетеді деп үміттенеміз. Жасыл желектің тағы бір ерекшелігі демалыс күндері мұнда келіп серуендейтіндердің саны көп. Әсіресе таза ауамен тыныстап спортпен шұғылданам деушілерге жағдай бар. Ал көзге қарай қарақат піскен кезде мұнда келетін қарашаның қарасы тіпті қалың. Жасыл ағаштар елдің жақсылап тыныс алуына, демалуына жасап жатқан жағдайлары елорданың осы қызметтегі бағдарламада жұмыс істеп жүрген азаматтарға ризамын. Таза ауа, тыныштық. Кешкі жұмыстан кейін шаршап келген кезде жаңағы ағаштардың арасында жүргенде неше түрлі ағаштардың иістері шығып тұрады. Таза ауада шөптер, кейбір танымайтын ағаштардың түрлері жазылып тұрады. Мынандай ағаш. 20 жыл бұрынғы мәліметтермен салыстырсақ, қазір Нұр-Сұлтан қаласында аптыққан желдің екпіні бәсеңдеген. Желдің жылдамдығы секундына 3.6 метрден 2.8 метрге дейін төмендепті. Боранды күндері екі есе азайса, шаңды дауыл 11 күннен 9 күнге дейін кеміген. Тұтас алғанда қазір елорданың қысы қатал емес, орташа қатал санатына ауысқан. Любовь к родине, родной земле как раз заключается, чтобы беречь то, что есть, то, что мы создали. Это и есть патриотизм. Недавно наш президент проявил инициативу по высадке 2 миллиардов деревьев. Каждый область, акимат должны этим заниматься. Ұшқан құсымен жүгірген аңы көбейген, шыршасы шырайын кіргізген, қайыңы мың бұралған, қарақаты тіл үйретін жасыл желек жобасы жалғаса бермек. Арман қалатанған Астананың қорғанына айналған орманның қазіргі келбеті көз қуантып, көңіл сүйсіндіреді. Рауанның Баев, Дархан Абдуахит, Болатбек Табалдиев, Бақытбек Нұртаев, Дулат Ентебеков, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысы Володарский ауылының тұрғындары көлік жүретін жолды өздері жөндеп жатыр. Олар бірнеше жылдан бері биліктен қаржы сұрап шаршадық дейді. Мыңға жоқ тұрғыны бар ауылға тілшіміз барып қайтты. Жыры жылдарға созылған жолдың ұзындығы небәрі 2 шақырым, бірақ ойдым-ойдым шұңғыры ауыл халқының әбден жүйкесін жұқартып біткен. Вадим Самахов алып та осы жолмен жиі қатынайды екен. Мына жолмен күн сайын жүретін жүргізушілерге медаль беруге болады. Шұқырлар күзде шалшы суға толғанда қозғалыс тіпті қиындап кетеді. Ондай кезде талай көліктің жолда бұзылып тұрғанына сан мәрте куә болдық. Сегодня 28 июня.
Вот так вот мы сейчас залпываем ямочки. Деньги мы сами собрали. Здесь весь поселок. Ақшаны ауыл тұрғындар болып өзіміз жинадық. Бірі 500 теңгеден, енді бірі 1000 теңгеден берді. Күрек пен сүйменімізді алып 30 шақты адам кешкісін жөндеу жұмыстарына жұмыламыз. Арзан бағаға асфальт таптық. Енді бізге оны келбе ешкім жөндеп бермейді ғой. 30 жыл істеген жоқ. Енді істейді дегенге сенбейміз де. Көлікпен жүру мүмкін емес. Күн сайын бұзылған машинаны жөндейміз. Жолдың мәселесі төрт, ол союз деңгейдегі мәселе. Оған қаражат бөлінбегесін. Ол әзірше күтіп тұр. Енді келесі жылға пойызды Володар кімен новенький болса, онар жылына жақсы не жұмыс жүреді деп есептейміз, если қаражат бөлінсе. Жолдың кейбір тұсы демеушілер есебінен жөнделіп жатыр. Жарықтарды уақытша болса да бітеп, асфальт жабынын төсеуге арналған бірлі жарым техника пайда болған. Биыл Түрекен ауылындағы жол жөндеуге қаржы бөлініпті. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Осыдан 20 жыл бұрын дәл осы күні Қазақстанда әскери өкіштер құрылды. Бұл әскери құрылым да заманға сай дамып, жаңа техникалармен, қару-жарақпен жабдықталып келеді. Алматыдағы әскери көліктік авиацияның ұшқыштары кәсіби мереке күні Іле Алатауының биік шыңдарын шарлап оқу-жаттығу өткізді. Қазір геосаяси тұрғыдан алып қарағанда Орталық Азиядағы жалпы ахуал қырағылықты талап етеді. Аймақтағы мемлекеттер арасындағы шекаралық даудамай жергілікті қарулы қақтығыстарға ұласып жатқандығы белгілі. Оның үстіне оңтүстіктегі Ауғанстанда Талибан қозғалысы қайта бас көтеріп келеді. Сондықтан қауіпсіздікпен шекара шебіндегі бақылау күшейтіліп, әскери ұшқыштар кезілген жағдайға дайын болуы тиіс. Таулы аймақта оқу-жаттығу өткізудің өзіндік қиындықтары да бар. Дайындық теңіз деңгейінен 1500, 2000 және 3000 метр биіктікте өткізіледі. Жалпы әскери құрамның дайындығы жаман емес, бірақ жастарды барлық жаттығуды жасауға жібере бермейміз. Олар әлі де машықтанып шеберліктерін арттыру керек. Бүгінгі жаттығуға тікұшақты тізгіндеген 12 ұшқыш қатысты. Олар әуеге Ми 17 және Ми 35М тікұшақтарымен көтерілді. Тауда ауа райы жиі құбылады, атмосфералық қысымда төмен, жел жиі соғатындықтан жаттығу өткізу де оңай емес, дейді кәсіби ұшқыштар. Біз үшін осындай жаттығу өткізу өте маңызды. Егерде оқыс жағдай болып, тауға бір топ адамды жеткізіңіздер деген бұйрық келсе, оны бұлжытпай орындау керек болады. Жазда жасалатын жаттығу 2 аптадан 1 айға дейін жалғасуы мүмкін. Жоспарлы жиындар кәсіби мереке күнінде өте береді. Тіпті әскерилердің оқу жаттығулары пандемия кезінде де тоқтаған жоқ. Өйткені ұшақтардың техникалық мүмкіндігін сынап, сарбаздардың дайындығын үнемі пысықтап отыру керек, дейді ұшқыштар. Алмас Сыдуақас, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Ақш әскері 20 жыл бойы өз бақылауында ұстаған Баграм әуе базасынан шығып кетті. Ел астанасы Кабулдан 60 шақырым қашықтықта орналасқан бұл әуежай Ауғанстандағы америкалық әскердің ең ірі тірегі саналатын. Бұл Ақш тарихында ең ұзақ жалғасқан соғыс аяқталуға жақын екенін білдіреді. Ең қызығы, әскер әуе базаны шу шығармай тастап кеткен. Тіпті жергілікті билік те бұдан хабарсыз болып шықты. Өткен түнде Ақш әскері аудан мен өңірдің әкімшіліктерімен еш келісім жасамай Баграм әуе базасына кетті. Ресми түрде бізге хабарлаған жоқ. Бүгін таңертең бірнеше қарақшы Баграм әуе жайына шабуыл жасағанда ғана білдік. Абырой болғанда аудан әкімшілігі шұғыл шара қабылдап, қаскөйлер көздегеніне жеткен жоқ. Румынияның ең ірі мұнай өңдеу зауытында жарылыс болып өрт шықты. Бұл Қазмұнайгаз Интернешнл компаниясының иелігіндегі кешені. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, тосын оқиғадан бір адам қаза тауып, тағы бесеуі жарақат алды. Тілсіз жауға қарсы өрт сөндіру қызметінің 8 тобы жұмылдырылған. Зауыт жұмысы тоқтатылып, барлық қызметкерлер эвакуацияланды. Қазмұнайгаз компаниясының өкілдерінің мәлімдеуінше, қазіргі уақытта өрт өшіріліп, жағдай бақылауға алынды. Майамиде қысқа үзілістен кейін қираған көп қабатты үйдің үйінділерінде іздестіру жұмыстары қайта жалғасты. Таяуда Сёрфсайд қаласына ақш президенті барып қайтты. Джо Байден құтқарушылар мен үй тұрғындарының туыстарымен кездесті. Жартылай құлаған ғимарат тіректерінің бірі қауіп тудырған соң онда құтқару жұмыстары уақытша тоқтатылған еді. Сол себептен ақш президенті оқиға орнына бара алған жоқ. Өткен бейсенбіде Майами округының Сёрфсайд қаласында 12 қабатты тұрғын үй опырылып түсті. Апаттан 18 адам қаза тапқаны белгілі. 140-тан аса тұрғын із-түзсіз жоғалып кетті. Жақын адамдардан айырылу үлкен қайғы. Ал олардың аман қалғанын қалмағанын білмеу одан да ауыр. Бұл жерге ұзақ уақыт келе алмағаныма кешірім сұраймын. Әр қайсыңызбен әңгімелесу мен үшін маңызды болды. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.